Барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Сампо. Бүгін мен Майнкрафт выживаниемнің төртінші бөлімін жалғастыратын боламын. Яғни бүгін төртінші бөлім. Ал мен бүгін мен не істеймін? Онда мен Майнкрафт выживаниемді бастаймын. Бүгін мен міне мынау алдыңғы неде мен мына железалар алдым, алмаздар алдым. Тоқта, мен шлемдерім, шлемдерім тұр, мына железаларым тұр, алмаздарымды салып қояйын, құрсын. Алмаздарымды салып қояйын. И мен сосын міне мынаны көрдім. Міне мынаны көрген болатынмын. Міне осы блокты сендер білесіңдер ғой, бұл не блок екенін. Бұл, в общем, бір данждың блогы. Қазір мен сол данжға, по идее, барамын. Өйткені сол данждағы заттар маған тонау керек, сол данждағы заттарды. Тоқта, железаларым жартысын тастап кетейін, құрсын. Қазір тастап кетуім керек мына жартысын. Болды ғой да. Онда мен кеттім. О, міне, таптым, таптым, таптым. Ал енді біз қазір осыны тонауымыз керек па? Мә, бұл жақтағы мобтар қазір мені айырады ғой. Не, в общем, астыға түсеміз. Ох, ой, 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 ё-моё. Тоқта, мына инвалидтер ма сонда маған қарсы тұрамын деп жатқан? Керек болады бұл. Ой, ё-моё, не түскен, қара! Мына жақтағылар бітпеді ғой. Неге, не істеп тұр сонда, неге шықпай? Как күте тұр, мен меч жасап алайын, меч жасап аламын қазір енді. Осымен өлтіре тұрамын, бірақ та да. Ой, мынаумен ұрмай ма, не? Ұрмайтын сияқты ғой да. Зомбидің кішкентай балалары сияқты, бірақ та зомбидің кішкентай балалары бұлардан сұмдық қой. О, міне, зомби криса. Давай, давай, аламыз. Ой, болды ма, не? Ух, спаун. Давай, келіңдер. Ой, ё-моё, кесешіне қатып тұрсын тігідіктер десе. Давай, таста заттар. Тігідік заттар тастадың ба сен өзі? Бұлардың бүкілін қазір тонау деген азап қой. Ай, ё-моё. Ой, ой, қашамыз. Әне, мансуй, мансуй. Давай, ал не зат бересің сен маған? Нормальный заттар беретін шығарсың да. Кән. Ух ты, дурной, ваша мать, мен трезубец бере салған ба мынау? Әйбей, не деген сұмдық! Мынандай не зат мынау? В общем, сондай бір нәрсе. Оларда бір оқ беріп, ух ты, сразу заттар ма, не? Онда жақсы ғой да. Қазір енді маған арғы жақта айыру керек. Давайте, маған заттар бер. Кәне, қандай заттар бересің? Бір садақтан басқа еш нәрсе емес па? Болды, ұйықта, короче. Давайте, заттар берді ма? Ой, ё-моё, че там мынау кедейлерский заттар береді екен да. Негізінде зомбилармен мен былайша қорғанып отырып қырылатын жерім емес негізінде да. Мә, осыны өлтіру үшін енді астыға түсу керек. Ё, ендігі мәселе ключ. О, жақсы, сен кет. Қайтадан аша алмаймын да. Давайте, сен не бересің маған? Дурные знамения, железо. Бағана мен аша алмай қалған біреу бар еді ғой. О, міне. Так, сен не бересің? Ох ты, бітіп қапты ғой, құрсын, айырып тастаппын ғой бұларды. Ух ты, заттар берді, заттар берді. Нормально, нормально. Өл енді, өлдің. Болды, екеуін өлтіресің и ключіңді аласың, и мына жерді тонисың да, и болды, жөніңмен кетесің, короче. Ой, мына жақ. Ой, менде қорғанатын жоқ қой. Ух ты, сұмдығын бір айт. Ух ты десеңдер, ух ты дегендей бір нәрсе жоқ екен да. Қырмаппын, қырмаппын. Мыналарды тонап алайын. Ой, ё-моё. Давайте сендерге лукпен атсам. Лукпен нормально атып тұрмын әнес. Болды, тағы да ключ. Енді бір ашатын жер болса да, енді бір ашатын жер болса, вообще жақсы кетер еді. Мына жақтан іздейік, давай, ашатын жерді. О, міне біреу. Бұны, походу, аштық, иә, ашып қойыппыз. Мынаны аштық. Ух, міне басқа бір недегі. Ух ты, шаблон. Бірақ шаблон маған неге? Ёпашамай, слабость беріп тастады. Ух ты, тағы да. Давайте, не зат? Ух, міне тағы. О, міне тағы. Ух, мына жақта тағы да біреу бар екен. И міне, бұл соңғысы. И болды, біз шықтық. В общем, үйге келдік. Походу, біздің Майнкрафтымыз осы жерден аяқталды.